Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'tın mirimin biz tağı da İslam'dağı 4 erice attı, berekeli joldaudı, odan arı oquumuzdı, jene ondağı paydalardı alıp olarmen tansuumuzdı jalgastıramız. Aldıngı sabahtarımızda biz автордын, yani İslam'dağı 4 erije joldauının avtoru Muhammed At-Tamimi'nin özünün okırmandarına arnağan duğasın okup bastağan bolatımız. Biz bugün sabahımızda автордын özünün okırmandarına osı duğasının jalgasında jene eger küna jasasa onda keşirim сұрайтындардан етуін сұраймын деп осы дұғасын жалғастырып және аяқтаған сөздермен танысатын боламыз. Яғни шейх өзінің дұғасын ва иза азнаба стағфара деп жалғастырды. Яғни шейхтің бұл сөздері адам, яғни мұндай адам, яғни бақытқа жеткісі келетін адам ол әлде бір күнә жасап қойса ізінен бірден кешірім сұрайды. Яғни Аллаһтан мағфира тілейді. Яғни Аллаһ оны осы күнә жасағаны үшін жазалаудан азат етуін және осы күнәсін басқа адамдардан жасыруын. Яғни оны ешкім көрмеуін және білмеуін сұрайды. Демек, истиғфар сөзінің мағынасы бұл Аллаһтан Аллаһ оны осы күнәсін кешіріп, осы істеген күнәсі үшін жазаламауын және соған қоса оны адамдардан жасыруын тілеу болады. Егер адам шынайы тәубе етсе, онда оған ешқандай айыптау жоқ. Керісінше, айыптау ол күнә жасап, және оған тәубе етпейтін адамға қатысты айтылады. Ал бұдан да сорақысы, егер ол адам күнә жасап, тәубе етпей, әрі сол күнәсін жалғастыра беретін болса, бұндай адам өте үлкен қауіпте жүрген болады. Сонымен біз бақыттың үш құрамдас бөлігін өттік. Егер адамдарға қарайтын болсақ, онда олардың барлығы, Аллах біздің барлығымыздың істерімізді, жағдайымызды түзетсін деп дұға етеміз. Осы үш жағдайдың бірінде болады. Егер біз салиқалы адамға қарайтын болсақ, онда ол өзіне келген әлде бір нығмет үшін Аллаһқа шүкіршілігін білдіреді. Өйткені ол осы оған келіп жатқан нығмет оның Раббысы аса жоғары әрі пәк Аллаһтан екендігін біледі. Ал егер оның басына әлде бір сынақ түссе, ол оны да Аллаһтан екендігін біліп, бұған сабыр етеді. Ал егер ол тайып, яғни бірінші жағдайда шүкіршілік айтпаған болса, екінші жағдайда сабыр етпеген болса, онда ол өзінің Раббысынан кешірім, яғни истиғфар тілейді. Ал бұзақы, пасық адамға келетін болсақ, онда ол басына бір қуаныш келсе, немесе оның басына Аллаһтан бір нығмет келсе, ол Аллаһқа өзінің Раббысына шүкіршілігін білдірмейді. Ол ән айтады, би билейді, музыкалық аспаптарда ойнайды, немесе сол музыканы қосып қояды, сөйтеді де, өзі сияқты
жақын жуықтарын шақырып, солармен бірге кеш өткізеді. Ал оның басына әлде бір қайғы түсетін болса, ол өзінің шашын, киімін жырта бастайды, немесе айқайлайды, немесе зарлап жылайды, немесе айналасындағы нәрселерді сындыра бастайды, немесе қоңырау ұра және соға бастайды. Яғни ол осынысымен осы басына келген қайғыға өзінің сабыр етпейтіндігін, өзінің ашуланып жатқандығын, өзінің разы болмай жатқандығын білдіреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бұл дүние мен ақыретте екі дауыс лағнеттелген деп айтты. Біріншісі бұл қуаныш кезіндегі сыбызғының, яғни музыканың дауысы. Ал екіншісі бұл уайым қайғы келген кездегі жоқтап, зарлап, жылау дауысы. Не үшін бұл екі нәрсе бұл дүниеде де, ақыретте де лағнеттелген? Өйткені олар адам міне осындай жағдайларда істеу керек болған нәрселерге қарама қайшы келеді. Яғни адам басына қайғы түскен кезде ол сабырлық таныту керек. Бірақ ол басына қайғы түскен кезде сабырлық танытпай, зарлап, дауыстап жылайтын болса, киімін, шашын жұлатын болса, немесе айналасындағы нәрселерді сындыратын болса, немесе басқа да іс-әрекеттерімен өзінің осы қайғыға деген, Аллаһтың тағдырына деген, Аллаһтың шешіміне деген наразылығын білдіретін болса, бұндай іс лағнеттелген істерге кіреді. Ал енді адам басына қуаныш келген кезде ол Аллаһқа шүкіршілік білдірудің орнына ән айтатын болса, Аллаһ жек көретін, би билейтін болса, немесе сол сияқты арақ шарап ішетін болса, Аллаһтың харам еткен нәрселерін істейтін болса қуанышта, онда оның ісі бұл дүние мен ақыретте де лағнеттелген істердің қатарына кіреді. Сондықтан да міне осы бүгінгі сабағымызды, яғни шейхтің та Мухаммад Абдул-Вахабтың өзінің оқырманына бақыттың үш кілті, үш құрамдас бөлігі болып табылатын нәрселерді дұға етіп сұрағанының соңында біз егер бізден бақыттың кепілі, бақытқа жеткізетін нәрсе не деп айтқан кезде біз осы үш нәрсені айтуымыз керек. Яғни егер саған әлде бір нәрсе берілсе, шүкіршілік етуің. Егер басыңа әлде бір қиындықтар түссе, онда сабыр етуің. Және егер әлде бір күнә жасап қойсаң, онда кешірім сұрауың, истиғфар жасауың. Аса жоғары Раббымыздан бізді осы үш сипатқа ие болуымызды нәсіп етуін сұраймыз. Және аса жоғары Раббымыздан бұл дүние мен ақыретте бізді бақытқа бөлегендердің қатарынан болуымызды сұраймыз.